Жыл құстары тізбектеріп, жылы жаққа қайтып жатқанда Қостанайға тропикалық құстар әкелінді. Экзотикалық құстардың 22 түрін топтастырған қазақстандық көшпелі көрме тобыл жеріне тұңғыш рет аяқ басып отыр. Сондықтан болар тұрғындар туыстай түрленген тотыларды, қызыл кітапқа енген мүйіз тұмсықты құстарды асқан қызығушылықпен тамашалауда. Келушілерге тропикалық тұрғындарын тамашалап қана қоймай, суретке түсуге тіпті дыбыстап сөйлеуге де рұқсат берілген. Қанаттылардың салмағы да әртүрлі, ең жеңілі бірнеше грамм ғана тартса, ірісі 3 келіден асады. Торлардың жанында олар туралы толық мәліметтер жазылған дүниежүзілік тропикалық құстардың дені осы көрмеге топтастырылған дейді ұйымдастырушылар. Құстармен бірге еріп жүрген жылмақай мешінде қостанайлықтарды таң тамаша қылды. Каждый питомец по-своему уникален. Әрбір құстың өзіндік ерекшелігі бар. Қайсы бірі сөйлей алады, енді бірі айтқан сөзіңді қайталайды. Тағы бірі көңілін тапсаң, билей де біледі. Оларға туған мекендеріндегідей жағдай жасалған. Сондықтан да сергек, ширақ, белсенді, ешқандай ауру сырқаумен ауырмайды.